Қарғын су енді Павлодар өңірінің солтүстік аудандарына бекерге салып жатыр. Железинка ауданы Веселая Роща ауылында 2 үйге су көрді. Тағы 8 үйдің айналасына үлкен су жиылып тұр. Жергілікті тұрғындар кешеден бері асфальт жолды шағып, суды басқа жаққа бұруға әрекеттенген. Ауылдың айналасында ермеген қар әлі көп, секемсейілген жоқ. Арнайы техника бүгін ғана жетті, дейді ауыл адамдары. 5-ші күн Веселая Роща ауылын су басып жатыр. Осыны қазір кеше Қазақстан телеарнасына көптен көп рахмет, содарға хабар бергеннен кейін бүгін міне үлкен техника келіп жатыр. Ал ерген қар су алдымен алаң салған Ақтоғай ауданы Жалаулы ауылында 14 үйге су көрді. Кешеден бері бұнда әскерилер көмекке барды. Қолдан бөгет тұрғызылып, бүлген судың бетін басқа жаққа бұрды. Жағдай тұрақталған соң ауыл тұрғындары сарбаздарға қой сойып, ас суын әзірлеп жатыр. Осы әбігер басталған 5-ші күн болды міне. Ауылымызды топан су басып, 15 үй су астында қалды міне. Сол үйдің тұрғындары өздерінің туыстарын әр жерде паналап жүр. Осындай қиын қыстау заманында үкіметтің қамқорлығын көріп отырмыз, көрсетіп отқан ауыр техникаларын жіберіп міне 25-12 әскери бөлімнің сарбаздарын жіберіп көмекке бізге елге.